Армысыздар. Ассаламу алейкум. Қазақ ұлттық аграрлық университетінің ең мықты, ең білімді, ең белсенді студент жастары және біздің барша ұстаздар. Гидротехника мелиорация және бизнес факультетінің екінші курс студенті және осы қабырғасы биыл ғана қаланған аграрлық құрамасы көмен командасының капитаны Балмағанбет Абдахан болды. Қарашаңа Қазақ ұлттық аграрлық университеті әзір әлемінде студент жастар мен командалар шығаруда әрқашан кенде емес. Бұл дегеніміз Қазақ ұлттық аграрлық университетінің қазіргі таңда әзір әлемінде атқарып келе жатқан жұмысы айқын әрі дұрыс деген сөз. Иә, құрметті достар. Сәйкесінше мен құр сөзбен айтпаймын, осы уақытқа дейін жеткен жетістігімізді атап өтетін болсам, өзі барлығымыз білетіндей орыс лигасында ойнап жүрген сенсация командасы 2014 жылы Нұр Отан партиясының 15 жылдығына орай ұйымдастырылған ұлттық кубе лигасында 2014 жылы чемпион атанды. 2013 жылы жоқ, шапалақ әлі керек емес, 2013 жылы дәл осы ұлттық кубе лигасында вице чемпион атанған болатын. Сәйкесінше биыл 2015 жылы ұйымдастырылған жас отан жастар қанатының 15 жылдығына орай Нұр Отан партиясының 15 жылдығына орай ұйымдастырылған сайыста Қазақ ұлттық аграрлық университетінен барған сенсация КВН командасы абсолютті чемпион атанып келді. Бұл дегеніміз қазіргі таңдағы әзіл әлеміндегі аренада Қазақ ұлттық аграрлық университеті чемпион деген сөз, иә. Сәйкесінше сонымен қатар қабырғасы биыл ғана қаланған әр факультеттің студенттерінен құралған аграрлық құрама КВН командасы Астанада өткен 2015 жылы Астанада өткен Қазақстан КВН одағының ұйымдастыруымен жайдарман ойындарының маусым ашарында сәтті өнер көрсетіп республикалық бірінші лигаға жолдама алды. Осы сәтті ұтымды пайдалана отырып наурыз айының 18-ден 19-ы 20-сы күндері осы республикалық бірінші лиганың 1-8 ойындарына барлығыңызды аграрлық құрамасы командасына қолдау көрсетуге шақырамын. Сөз соңында айтарым, жаңадан құралған жас команданың капитаны ретінде алдағы уақытта барша Қазақ ұлттық аграрлық университетінің басшыларына сұрағым, біз болашақта Астана және басқа қалаларға болатын КВН ойындарына баруға қаржылық және ең бастысы психологиялық жағынан көп көмек береді деген ниеттеміз. Сөз соңында айтамын, біздің осы уақытқа дейін жеткен жетістігіміз бұл Қазақ ұлттық аграрлық университетінің жемісі. Ұлы ғалым ғұлама Конфуций өмірге келгеннің өзі бақыт деген екен. Мен ауылдан келген қарадамалақ бала ретінде айтарым, ең басты балалық шақты ауылда өткізгеннен кейін ең бақытты шақ студенттік шақты Қазақ ұлттық аграрлық университетінде өткізу, ол Конфуций айтқан бақыттан әлдеқайда жоғары.